Облыстық балалар ауруханасының дәрігерлері жаңа туған нәрестенің іш қуысына күрделі ота жасады. Қазір уақытта баланың жағдайы тұрақты. Ол амбулаториялық ем қабылдап жатыр. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Хирургия бөлімінің дәрігерлері бір сағат ішінде жаңа туған сәбиге күрделі ота жасаған. Анықталғанда нәресте екі патологиямен туған. Өңеш көмейі асқазанмен байланыспаған. Алғашқы ас қабылдаған кезде бала құсып тастайды. Сондай-ақ үлкен дәрет шығаратын тікішектен аналды тесік болмаған. Педиатрияда өңеш атрезиясы ең ауыр жағдайға жатады. Баланың өмірін арашалап қалу үшін дәрігерлер жедел ота жасаған. Баланда атрезия пищевода дейміз. Так, атрезия ануса, комбинированный порог, сондай бала, түсті со балаға, 6 сағатын ішінде баланы диагностикалы жасып, операция дайында баланы, операция қалдық, операция кезінде 2 порогты да атрезия пищевода мен атрезия анусаны устранить еттік енді. Сондықтан атрезия пищевода дегеніміз, бұл кишечный трубка дейміз, сол кишечный трубкасы, дұрыс бір жерінде участкінде жабылып қалған, бітеліп қалған дейміз. Сондықтан сол бітелген жерін қосып біз операция істедік. Анаректалды ауытқу жаңа туған 5000 нәрестенің бірінде кездесетін жағдай. Біздің өңірде өңеш атрезиясы диагнозымен өткен жылы 5 бала дүниеге келген. Барлығына уақытылы ота жасалып, ақ халаттылар нәрестелерді аман алып қалды. Доктор, біздің облысымызда кездесет, жылына бір-екі бала туады, осындай порокпен атрезия пищевода. Енді бізде Павлодар облыстық больницада неонаталдық қызметіміз өте жоғарғы орында тұр. Павлодардағы неонаталдық қызмет еліміздің мықты орталықтарына жатады. Өңір дәрігерлері түрлі патологиясы бар жаңа туған нәрестелерге жылына 50-ге жуық күрделі ота жасайды. Әйгерім Тоқпанқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.